Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда жеңіл атлетикадан облыстық жарыс бастау алды. Спартакиадаға қала мен өңір аудандарынан 115 спортшы қатысып отыр. Сайыстың алғашқы күнінде болған тілшіміз Бақыт Садуақасы толықтырды. Міне жарыс жолында өңіріміздің 16 мен 17 жастағы жеңіл атлетшілері барлығы мәре сығына бірінші болып келіп ақтық кезеңге өтуге үмітті. Олдар арасында 100 метрлік қашықтықты Дулат Сағымбаев алғашқы болып бағындырды. Жасөспірім осыған дейінгі бірқатар жарыстарда топ жарған. Занимаюсь легкой атлетикой уже около 3 лет. Спорттың бұл түрімен 3 жыл қатарынан үзбей айналысып келемін. 100 метрлік қашықтықты бағындыру мен үшін аса қиындық тудырған жоқ. Жеңісім тынымсыз дайындықтың арқасында келді. Спартакиада қыздар арасында да қызу тартысқа толы болды. 100 метрлік қашықтықты бағындыру олар ішінде оңайға соқпады. Юлия Лукьянова осы топта бірінші болып келді. Менің осы спорт түрімен шұғылданып жүргеніме көп бола қоймады. Жарысқа біздің командамыз мықтап дайындалған. Өзім аудандық және облыстық жарыстарда үнемі жеңімпаз атанып жүрмін. Одан соң желмен жарыса жүгірген спортшылар ақтық сайыста бақтарын сынады. Осылайша 100 метрлік қашықтыққа жүгіруде бірінші орынды Владислав Лаптев еншілесе, ал қыздар арасында Юлия Лукьянова үздік атанды. Ертең спортшылар эстафета, найза лақтыру мен ұзындыққа секіруден сынға түспек. Жеңімпаздар медаль, грамоталармен марапатталатын болады. Бақыт Садуақасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.